Армысыздар, қазақтың тарихының түрлі кезеңдерінен нақты дерек беретін құнды қолжазбалар мен сирек кітаптар топтасқан орталық бар. Ұлттық орталықтың негізгі міндеті қордағы қолжазбаларды зерделеп, сирек кітаптардың деректерін сүзіп, ғылыми айналымға енгізу. Сондай-ақ қилы замандарда зерттеп жүрген ғалымдарға дерек ұсынып, қол ұшын беру. Сара сөздің бүгінгі қонағы қолжазбалар мен сирек кітаптар ұлттық орталығының директоры Жандос Болдықов. Қош келдіңіз. Қайырлы күн. Қош көрдік. Жандос мырза, орталық бұл менің білуімше 17-ші жылдан бері ресми түрде жұмыс істеп келе жатқан кәдімгі мәдениет және ақпарат министрлігінің бір құрылымдық бөлімі. Ұлттық архивтен жанынан құрып отырсыздар. Осы орталықтың жұмысы туралы мен сізден сұрап білсем деп едім. Немен айналысасыздар, міндеттеріңіз қандай? Ел білсін дегенім ғой. Көп рахмет, осындай сұхбатқа шақырып, бізді арнайы жұмысымыздағы насихаттау мақсатында осында келдік. Енді жалпы біздің орталық өзіңіз айтқаныңыздай 2017 жылы ашылған болатын. Оның бірден бір себебі бізде Қазақстанда одан бұрын сондай жеке осы салаға байланысты жеке мекеме болған жоқ. Арнайы осыған жасалған. Бізде әрине кітапханаларда, ғылым ордасында, архивтерде, неше түрлі оқу орындарында өздерінің қорлары бар. Бірақ дегенмен де бір жүйеге келтіретін ортақ бір мекеме болған жоқ. Осы орайда есіңізде болса, экспо көрмесі аясында көптеген туристер келді біздің елімізге, жан-жақты қаншама мыңдаған адамдар келді. Сол кездегі мәдениет және ақпарат министрлігінде осындай шешім қабылданды, шұғыл түрде үкімет қаулысымен осындай орталық ашылған болатын. Бұл орталық енді теңдесі жоқ деп айтуға да болады, себебі айтқандай тарихта андай жеке болған жоқ әлі ондай мекемелер. Енді бұл жалпы сирек қор деп айтсақ, бұл сирек қордың тарихы бізде Қазақстанда ғылым академиясы ашылғалы бері сол жерден бастау алды негізі. Бірінші президент Қаныш Сәтпаев сол кездегі қорды өзі ұсыныс беріп, ашып, сол өзінің кітаптарын берген болатын. Әлкей Марғұлан, Мұхтар Әуезов барлық кітаптардың үлкен ғалымдар өздерінің жеке кітаптарын алып келді, сапардың кітаптарын алып келді. Көптеген дүниелерді тапсырған болатын сол жерде ғылым ордасында. Содан бастау алып, сол жүйе дами берді. Әр мекемеде, әр облыста сондай бастау алған болатын. Ал енді білесіздер, енді 90-шы жылдары тәуелсіздік алдық, одан бері экономикалық мәселелер тұрды, шекара мәселесі тұрды, көптеген мәселе болды. Шын мәнінде бұл кішкене қалып қойды артта бұл сирек қорлардың жұмыстары. Себебі болған аса мән берілмеді деп айтуға болады. Енді ол заманда бүкіл салаға руханиятқа мән беру енді өте кемшін болды. Нан табудың қамымен жүрдік бәріміз. Енді осы орайда біздің үкімет осындай шешім қабылдап, осындай бір орталық ашқан болатын. Біздің орталық қақ ортада біз ұлттық архив ғимаратында орналасамыз қазір. Бәйтеректің жанында, ұлттық кітапхананың қасында орналасамыз. Енді бұл орталық біздің қазіргі негізгі мақсат, ол біздің Қазақстанның тарихына қатысты көне қолжазбаларды және сирек кітаптарды анықтау, оларды жинақтау, қалпына келтіру, сандық форматқа аудару және ғылыми айналымға енгізу болып табылады. Біздің негізгі осы бағыттарды біз атқарамыз. Осы орайда бізде орталықта 4 негізгі бөлім бар. Ол ғылым бөлімі, қалпына келтіру, реставрация деп айтамыз оны, цифрландыру және де сақтау бөлімі бар. Осы 4 бөлім қазір біз қарқынды жұмыс істеп жатырмыз деп айтуға болады. Үлкен жетістіктер бар, үлкен халықаралық байланыстар бар. Осы орайда біз қазір бүгінгі таңда осындай жұмыспен айналысамыз. Жандос Бекділдалы, мынау қор болғаннан кейін енді оның ішіндегі жәдігерлер дейміз, құнды дүниелер толығып отырған дұрыс қой. Оны қалай жинайсыздар? Оны қайдан жинадыңыздар? Жекелеген адамдардың коллекциясынан аласыздар ма? Әлде енді қаншықай мемлекет көмектесіп отыр, бірақ мемлекет тарапынан осыған бір нақты жүйелі жағдай жасалды ма? Өзіңіздің сол туралы қанша мұрағат бар, сол туралы айтып өтсеңіз. Енді бізде қорымызда қазір жалпы 10 мыңға жуық кітап бар. Оның сирек кітаптар және ең құнды қор 2 мыңға жуық
деп айтуға болады, ол қолжазбалар және көне кітаптар. Олар араб, парсы, шағата, көне түркі тілдерінде, төте жазудағы кітаптар өте көп. Осы орайда біздің коллекциямыз қазір 2000-ға жуық кітаптар бар. Енді бұл айтарлықтай үлкен коллекция емес әрине, бірақ жыл сайын көбеюде бұның барлығы. Енді біз ашылғалы бері бізде Алматының әріптестері, архивтер, кітапханалар, Астана қаласының кітапханалары біршама бізге бастапқы фонд берген болатын. Одан кейін біз қазір өзіміз оны толтырып жатырмыз. Оның толтырудың қазір осы біз соңғы жылдар қолға алғанымыз, ол Қазақстан бойынша аймақтарға экспедиция жүргізу. Ғылыми экспедиция. Осы ғылыми экспедицияға біздің мамандар, бізде тарихшы мамандары бар, археографтар бар, шығыстанушылар бар. Сондай мамандарды біз арнайы жібереміз бүкіл облыстарға. Олар сол облыстарда аралап, сол мемлекеттік мекемелерді бастайды, сосын жеке тұлғалардың коллекциясын анықтайды, үлкен әулиелердің, үлкен ақсақалдардың үйлеріне барып, одан тағы да мешіттер көп көмек жасап жатыр. Мешіттерде көптеген кітаптар бар. Осы орайда біз былтырғы жылы 150 кітап алатын болсақ, қазір осы соңғы 2 айда тағы да 120 кітаптай алып келдік. Жоқ, адамдар тегін беріп жатыр. Адамдар бізді естіп, осындай орталық бар екенін, осындай сақтау қоймалары бар екен, осындай реставрация лабораториясы бар екен деп бізге осыны сеніп, біз де адамдарға жеткіземіз оның барлығын, оның маңыздылығын. Себебі қазір тағы да тарихқа үңілсек, тарихта бізде көптеген ғұламалардың, Әл-Фараби деп айтамыз, Яссауидің, тағы да басқа ұлы бабаларымыздың кітаптары бізде түпнұсқалары жоқ, өкінішке қарай қазақстанда жоқ. Енді оның көп себептері болған. Мысалы үшін Жібек жолын айтамыз, ол жолмен қаншам кітаптар кетіп қалды сол батыс елдеріне. Одан бөлек білесіздер, Европаның батыс елдерінің саяхатшылары келіп, бізге ғалымдар келіп, ол кітаптарды сатып алған, айырбас жасаған, өзінен сұрап алғандары болған. Осы орайда біздің қазір көп нұсқа кітаптар біздің елімізден шыққан, бізге елімізге қатысты бар. Олар қазір бәрі шетелде жатыр. Америкада жатқан кітаптар. Америкада, Ұлыбританияда, Францияда, Германияда, Ресейде, Түркияде өте көп кітаптар, біздің түпнұсқа кітаптар. Осы орайда біз осы Қазақстан бойынша ғылыми экспедиция жасаймыз, соның нәтижесінде көп кітаптар береді. Сосын біз үлкен кісілерге, мешіттерге барып, енді әрине ресми хат жазып, ал жеке тұлғаларға барып түсіндіреміз. Осы қолыңыздағы бұл өте құнды кітаптар, бұл қайталанбас кітаптар, ешқашан шықпайды бұны. Сіз бұны сақтай алмайсыздар дұрыс. Оның өзінің режимі бар сақтайтын, өзінің жүйелі системалық сақтандыру формалары бар. Сол себепті сіз бізге берсеңіздер, бұл мәңгілікке қалады тарихта. Себебі біздің кітаптар барлық мемлекеттік есепке алынып, ұлттық архив қорына енеді. Сондықтан да қауіпсіз жағдайда бұл 1000 жылдыққа дейін жатады, бұл кітаптар сақталып тұрады. Ал сіздерде бұл кітаптар бүгін ертең бір алдағы 3-4 жылда шіріп, бұзылып, мүлдем жоғалып кетуі мүмкін. Біздің тәжірибеде бар, біздің мамандар бар, шатырда кітаптарды анықтаған, подвалда анықтаған, сарайда анықтаған кітаптар. Олар шын мәнінде шіріп, үгітіліп жатыр барлығы. Сосын оларды сақтаған кейде аталары қазір көздері жоқ бұл өмірде, қалған ұрпақтары бұл кітаптар қызық емес. Олар білмейді бұл кітап не туралы, бұл Құран ба, бұл Абайдың кітабы ма, бұл Яссауидің кітабы ма, ешкім білмейді, ешкім ашпайды, есіп жатады. Сөйтіп, соның нәтижесінде де біз біраз кітаптарды бүгін жоғалтып алдық, өкінішке қарай. Бірақ енді қазір біздің бірінші мақсатымыз осы елдің ішіндегі кітаптарды жинап алу, мешіттерде де қоса алғанда. Дұрыс айтасыз, мынау Жандосбек, мынау бертінге дейін кітап деген дүниені біз өте енді қасиет тұтатын халықпыз ғой өзі. Мен өзімнің үйімді айтсам, атам марқұм көз тірісінде жаңағы кітапты Құран кітап деп іліп қоятығын, жаңағы мата кәдімгі қапшықсасы бар, сол қалтаға салып іліп қояды. Содан кейін сирек ол кісі ашып қарайды, бізге мүлде жолауға болмайтын жаңағы. Енді ол біздің бірақ мысалы кейін қарадық, кәдімгі Құран, бірақ сондай бір ескі дүние емес, өзің әкесі ұстаған екен, мен бабам ұстаған, содан атама өшкен, әкеме келген кезде біз ашып қарадық. Сол сияқты әрбір отбасында сондай дүниелер бар. Жаңағы, ойбай, бұны ұстауға, ашуға болмайды, бұл кепиетті қасиет деп қойып қоямыз. Сондықтан осы біздің хабарымызды көріп отырған ағайындар болса да,
жаңағы құнды дүниелерді мемлекетке өткізген дұрыс. Ол жаңағы жеке адамның игілігіне емес, тұтас мемлекеттің игілігіне қызмет еткен дұрыс шығар. Енді сізден сұрайын дегенім, мынау кітап жаңа мұраларды аласыздар ғой. Оның ішіндегі еңбектердің, оның ішінде жазылған дүниелердің ақиқатына, дәлдігіне көз жеткізетін мүмкіндік бар ма сіздерде? Соны зерттейсіздер ме? Біздің орталықта мен айтқандай ғылым бөлімі бар. Сол ғылым бөлімінде 5 адам жұмыс істейді. Оның 3-еуі сол араб, парсы, шағатай тілдерінің мамандары. Олар сол кітапты анықтап, енді бірінші бастапқы күндері олар тек қана танысып, қысқа мазмұнды бере алады. Не туралы кітап, шамамен қай жылы жазылған, қай ғасырда, қай жерде, шамамен қағазына қарап, оның стилистикалық жазуына байланысты анықтай алады. Ал сосын біз орталыққа келген соң көптеген процедура өткіземіз осы кітаптарға. Содан кейін ғана толықтай ғылыми айналымға енгізу бойынша арнайы каталогты шығарамыз. Сол каталогта сол кітаптың мазмұны толықтай, оның мөлшері, жалпы қандай қағазда жасалған, қандай былғарымен қапталған, осының барлық мәліметтер енеді. Одан бөлек біз сол ақпараттың барлығын каталог арқылы шығарып, бүкіл сол ғалымдарға, тарихшыларға соны мүмкіндік беремін сонымен танысуға, сонымен жұмыс істеуге, ғылыми айналымға енгізу бойынша. Одан қорытынды шығару ғалымдардың, зерттеушілердің міндеті. Соларға игілігі, солар жаңағы қорытындыларын шығарып, мынадан мынандай деректердің нақтылығы дейміз. Өйткені әр заманда әртүрлі көзқарастар, әртүрлі дүниелер болады. Заман өзгерген сайын көзқарас өзгереді. Енді қараңыз, мысалы үшін біз кітапты кеше ғана алып келдік. Павлодар облысына барып келді азаматтар, Қарағандыға облысына барып келдік, алып келдік. Енді бұл 100 кітапты біз ең бастапқы арнайы камераға қоямыз. Инертті газ енгіземіз. Сол камераның ішінде 1 ай тұрады бұл кітаптар. Себебі неге? Әр кітаптың өзінің ауруы болады. Адам сияқты ауырады кітаптар. Оның неше түрлі аурулары болады. Саңырау құлақ дейміз, жәндіктер жегендері бар. Тағы да бір сондай тірі организмнің нелері болады ішінде, жәндіктер, құмырсқалар, неше түрлі. Ячейкалар бәрі болады. Соны біз тазартамыз. Толықтай 1 ай камерада болады. Содан кейін бізде арнайы реставрация лабораториясы бар. Сол кітапты толықтай реставрация жұмыс жасалады. Ол жуылады. Жоқ жерлерін тағы да біз реставрация жасап қалпына келтіреміз парақтармен. Арнайы сол технологиясы өте қиын. Сөйтіп бір кітапқа 1-2 айдың мөлшерінде уақыт кетеді. Бір кітапты қалпына келтіруге. Содан кейін ғана оны біз мамандарға қолдарына беріп, ғалымдар өздері оқып, соны ғылыми жұмыстарды бастайды. Және де оны толықтай цифрландырған форматқа өткіземіз, цифрландыру, және де келем ізденушілерге қолжетімді болады. Содан кейін ғана. Одан кейін себебі біз айтып тұрмын ғой, мен кітапты алған кезде шіріп кеткен кітаптар болады. Беті жабысып қалған. Кейбір кітаптар ашсаңыз жап-жасыл ішіне, судың астына қалып қойған, күннің астына қалып қойған. Кейбір кітаптардың жазулары кетіп қалған, сиялары кетіп қалған. Еріп кеткен ғой. Адамдар оған мән бермейді аса. Енді олардың да кемшілігі емес, бірақ та білмеген соң мүмкін осындай орталық бар екенін. Осы орайда біз әр облысқа барамыз. Енді бізге бермесеңіздер, қолжетімді жергілікті кітапханаға апарыңыздар, архивке апарыңыздар, музейге апарыңыздар, жергілікті енді астындағы қиын болса. Дегенмен де бұл үлкен жауапты іс, мен ойлаймын, сол әр азаматтың борышы деп ойлаймын, осындай кітаптарды тапсыру керек мемлекеттік тарапына. Жандос мырза, мынау 2 сұрақты қатар қойсам деп едім, ол жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, цифрландырады дедіңіз. Қазір өзі ғылым деген күнделікті дамып жатқан дүние ғой, неше түрлі тәсілдер, неше түрлі жаңағыдай технологиялар шығып жатыр. Қазір мынау жасанды интеллект шықты. Бұның да әрбір салаға қатысты өте үлкен жаңалықтар болып жатыр. Осы орталық, осы мәселелерге қаншалықты назар аударып отыр? Оған сіздерде заңдық жаңағы мүмкіндік жасалған ба? Өйткені заңдық шектеулер де бар көп дүниелерде. Сіздер мемлекеттік мекеме болғаннан кейін бүгін Жандос мырза келіп былай жасап, ертең басқа еркін келіп былай жасай алмайды ғой, заңдық бір белгілі процедуралары. Сол заңдық тұрғыдан сіздердің қолдарыңыз байлаулы емес пе? Екінші сұрақ, жаңа күтім сақтау мәселесі туралы да толығырақ айтып кетсеңіз. Енді әрине бүгінгі заман, технологияның заманы деп айтуға болады. Күнге жаңалықтар шығып жатыр, өте жақсы. Біздің президентіміз де көп назар аударып жатыр. Жасанды интеллектті қолдану, оны дұрыс қолдану, пайдалану бойынша. Енді осы орайда біз барлық кітаптарды бізде енді мәдениет және ақпарат министрлігінің қолдауымен көптеген технологиялар алынған болатын. Лаборатория,
ең керемет сканерлер күшті. Осының нәтижесінде біз толықтай ол кітаптарды сканерлеп тазалау жұмыстарын жүргіземіз. Ол да бір айға жуық уақыт алады бір кітапты сканерлеп, оны тазалау жұмыстарына. Одан кейін верстка дейміз, оны жинақтаймыз да, сосын толықтай сол сандық форматқа ол аударылады. Бұл страховая копия дейді, сондай архив заңнамасында бар, сондай арнайы. Бізде түпнұсқа бар және сақтандыру қоры бар, цифрлы. Осы орайда біз соны сақтаймыз. Арнайы сервері бар, арнайы сондай технологиялар бар. Одан бөлек біз микрофиша жасаймыз. Микрофиша дегеніміз, білесіз, бұрынғы микрофильмдер сияқты бар еді ғой, сол аудары. Қазір заман ауысты, қазір кішкентай ғана микрофиша, сол микрофишаның ішінде 100 бетке дейін кітап сияды. Соған да біз цифрландырамыз, сосын соған аударамыз. Ал оның сақталуы дұрыс жағдайда сақталған болса, 500 жылға дейін сақтауға болады. Одан да көп мүмкін. 500 жылдан кейін біздің ұрпақтарымыз оларды ашып, шығарып алады сол кітаптарды ешқандай кедергісіз. Ол да үлкен бір тәжірибе, халықаралық тәжірибе, біз соны қолданып жатырмыз. Ал жасанды интеллект бойынша енді әрине ол өте әлі де толық зерттелмеді, осы ғылымға байланысты оның қолданылуы. Енді бірақ қазір көрші елдер, шетелдер көптеген біз қазір зерттеп жатырмыз. Көп мамандар қазір соны аудару, кітаптарды аудару жасанды интеллект арқылы қолға алып, қазір басталды ол жұмыс. Бірақ ол нақты аудару дұрыс па, дұрыс емес па, қалай аударылады, оның әлі де күмән бар бізде. Сол үшін біздің мамандар салыстырып көрді, бұл салып аудармасы қалай, мысалы Жүсіп Баласон кітабын салып көрдік, бұл қандай аударма, және біз мамандар қандай аударма. Әлі де шикі бұл. Шикілік бар. Шикілік бар. Бірақ дегенмен де ол енді осындай заманда оны әлі де біз қолданамыз, зерттеп жатырмыз сол мәселе бойынша. Және де осы алдағы уақытта біздегі бар кітаптарды, біз анықтаған кітаптарды соған дұрыс енгізу бойынша жұмыстарды қолға алып жатырмыз қазір. Себебі білесіздер, қазір тарихты бұрмалау деген бар. Ол кітапты біреу былай оқиды, біреу былай оқиды. Сол мәнінде біз нақты аудармасын жасап, нақты мазмұнын шығарып, сөйтіп енгізу жұмыстарын қазір бастап жатырмыз енді. Орталықтағы ең көне кітаптарыңыз қандай сіздердің ең сирек? Бізде енді түпнұсқаны алатын болсақ, бізде ең көне сол Қожа Ахмет Яссауидің кітабы бар, Диуани Хикмет. Енді бұл көшірілген енді. Шын мәнінде қазір ғалымдар айтады, Қожа Ахметтің енді өзі жазған, сол заманда жазған кітаптар әлі де мүмкін қалмады да бүгін. Көптеген көшірмелері, сол кітаптың еңбектерінің көшірмелері. Сосын бізде Құрандары бар, өте жақсы Құран коллекциясы. Және де бізде осы жақында ғана үлкен жаңалық болған Кенесары ханның Құраны. Ол да біздің орталықта, енді бұл түпнұсқа, Кенесары ханның мөрі бар. Сөйтіп сол да кітапты түпнұсқа. Ал жалпы бізде сол 600-ге жуық түпнұсқа кітаптары бар, оның барлығы. Енді мен айтқандай, ең құндылары шетелде жатыр қазір. Иә. Олар да бірдеңе қылып әйтеуір мемлекет араласуымен алынатын шығар. Иә, бізде осы 5 жыл бұрын архив 2025 деген мемлекеттік бағдарлама қабылданды. Соның нәтижесінде осы еліміздің архившылары, тарихшылары барлық біз шетелге шықтық, шетелдік экспедиция. Соның нәтижесінде мен өзіміз орталық Ұлыбританияда, Мысырда, Иранда, Ресейде, Түркияда, көптеген елге, Индияда болдық, Үндістанда. Сол жерде көптеген дүниелер әлде бар. Енді біз ол жерге барған кезде соларды анықтап, қорлардың ішінен толығымен сол кітап емес па мамандар анықтап, көшірмесін аламыз. Енді бүгінгі таңда көшірмеге де біз енді үлкен рахметімді айтамыз, көшірме бергеніңізге бізге. Көшірме біз үшін құжат, себебі ішінде ақпарат бар, ең бастысы. Ал енді болашақта мен әлде де айтам, осындай ұсыныс беріп, оларды әр бас ретінде, мүмкін сатып алу ретінде, мүмкін екі елдің арасындағы қарым-қатынастың жақсы болуына байланысты бізге сол кітаптар қайтса екен деген жоспарымыз бар, сондай бір бағдарлама ұсыну бойынша. Әрине, оның барлығы, Жандос мырза, біздің ықтиярымызда тұрған дүние емес, әр елдің заңы бар, әр елдің өзінің саяси амбициясы бар, басқа жаңағындай есептері бар ғой. Сондықтан ал жақсы, мына қазақтар сендерге қатысты екен деп түгел бүйтіп алдынан шығып бере салмайды, оны да түсінеміз. Тағы бір мәселе ол мынау маман мәселесі. Маман деген енді қаншыққамен сирек кітаптармен, қолжазбалармен
жұмыс істеу деген ол кәдімгі инемен құдық қазғандай бір еңбек қой, үлкен, шын айтқанда. Сондықтан маман мәселесі қалай реттелген бе? Бізде мамандар жетеді ме? Жаңағы ол мамандарды кімдер дайындап жатыр? Осы туралы сіздің пікіріңізді білсем. Маман дегенде енді бізде қазіргі тұста тек қана сол реставрацияға байланысты және цифрландыруға байланысты енді кішкене ақаулықтар бар. Неге? Себебі Қазақстанда бүгінгі таңда арнайы реставрация оқулары жоқ. Біздегі қазіргі істеп жатқан жұмысты бұлар тарихшылар, суретшілер, сондай бағыттағы мамандар. Біз енді оларды арнайы қалпына келтіру қысқа мерзімді курстарға халықаралық байланыс орнатып шетелге жібереміз. Олар Иран еліне барды, Корея еліне барды, Түркия және Армения, Ресей. Тұрақты жүйеде сол кісілерді жібереміз сол жерге. Олар білім алып, елге келіп оқытады. Ал бүгінгі таңда біз осы реставрация бойынша да ұсыныс бердік, осындай курстарды ашу бойынша, бірақ әлі де ондай дайындық жоқ бізде. Оны бәрі мойындау керек. Және де біз қазір осы орайда біздің орталықта сондай курс аштық өзіміз. Біздің мамандар қазір оқытады. Осы орайда бізге Қазақстан бойынша кітапханашылар, архившілер, музей мамандары келіп сондай білім алуда қазір. Одан бөлек біз шетелдің мамандарын шақырамыз өзімізге. Әсіресе ол Иран, Ресей, Түркия елінің мамандарын шақырып, бізде үлкен халықаралық семинар өткізіледі жыл сайын. Сонда ғана біздің осы мамандар кішкене сол білім алып, тәжірибе алмасып, нәтижесінде сондай дәрежеге жетеді. Ал ғылыми жағынан қарасақ, енді әрине бізде шығыстанушылар, түркітанушылар, тарихшылар, молшылық олар бар. Бірақ дегенмен де сол көне кітаппен жұмыс істеу, сол палеография деген, кодикология деген бар. Бұл кітап нақты қай ғасырға тиесілі, қандай стильмен жазған, бұл да әлі кемшіліктер бар. Мамандар бар, санаулы мамандар бар, айтуға болады. Алматыда әсіресе, Астанада, Түркістанда мамандар бар. Былай жалпы олда да кішкене шикілік бар ол кезде де. Және де мен кешірім сұраймын, бағаны сақтау бойынша мен жауап бермедім. Сақтау енді бұл әр құжаттың, енді көне құжаттың әсіресе оның қазіргі жағдай өте мүшкіл барлықтарының. Сол себепті оны болашаққа жеткізу үшін бізде арнайы сақтау бөлмесі бар. Ол жерде температурасы өзінің болу керек, ылғалдығы болу керек, өрт өшіретін системаларды бөлек. Ол мысалы су шашпайды, ол сондай газбен ғана өшіру керек соның барлық өрт шыққан кезде. Ал ылғалдық және температура ең бастысы мақсаты сондай сақтау керек. Сол үшін бізде қазіргі біз барлық кітаптарды реставрациядан өткен соң, оны сол бөлмеге сақтаймыз барлығын. Ешкімге оны енді шығарып көрсетпейміз. Біздің көрмеде тек қана көшірмелер тұрады. Түпнұсқаның барлық сол астында, сол арнайы камерада полиция қорғап, бәрі сақтауда жатыр барлығы. Енді мемлекеттік маңызды дүниелер қорғау, мемлекеттік қорғауға алуға тиісті. Халықтың қызығушылығы қалай? Жалпы біздің қоғамның ескі мұраларға деген қызығушылығы, ынтасы, өзіңіз айтқан 90-шы жылдары оған қызығушылық болған жоқ. Одан бергіде ес жидық, етек жаптық, жаңа жан-жағымызға қарадық. Енді қазір өз мұрамызға деген ынтасы бар ма жұрттың? Иә, енді соңғы жылдары деп айтуға болады. Көптеген қазір жастар, енді қазір интернет дамыған заман, көп жастар қазір сыртқа барып көптеген шетелдердің музейлерінің кітапханаларын көріп келеді. Мысалы Ватиканның бір бөлек, Ұлыбританияның музейі бар, кітапханасы бар, оларды көреді. Сосын олар сұрақ туындайды, ал бізде Қазақстанда қандай орталық бар, бізде қай жерде сондай сақталған кітаптар бар деп. Сонда сондай ізденістер болады, ол шетелге көрген адамдар. Ал қазір бүгінгі таңда біздің жастар, біз әсіресе көптеген біздің қазіргі негізгі мақсат сол оқушылар, студенттер, магистранттар, докторанттармен жұмыс істейміз. Апта сайын, ай сайын оларды арнайы шақыртып, оларға іс-шара өткіземіз. Және де біздің көрмедегі қазір 4 бөлме тұрған көрменің барлығын толықтай айтып, осындай тарих болған, осындай қазақ хандығы болған, алтын орда болған, осындай Қарахан заманында осындай болған деген барлығын түсіндіріп, содан кейін олар мүлдем басқа адам болып шығады біздің көрмеден кейін. Осындай екен, біздің тарихымыз осындай екен, андай ғұламалар бар екен, бізде бұндай кітаптар бар екен деген. Сонда ғана бұлар естіп, кәдімгідей өзгеріп келеді шын мәнінде. Бірақ негізгі келетін адамдар сол осы саланы білетін тарихшылар, шығыстанушылар, нағыз осын ғылыми зерттейтін жұмысшылар, мамандар келеді. Жандос Бекділдалы, қаншетқымен соңғы жылдары кітап оқу мәдениеті, кітапты насихаттау мәдениеті,
жалпы кітапқа деген көзқарастың бір үлкен бір жаңағы серпінмен дамып жатқанын өзіңіз де көріп отырсыз. Мемлекет назар аударып отыр. Себебі биыл бізде мынау 100 кітап ұлттық жобасы басталып, құлағдарсыз осы қазір сол жүріп жатыр, іріктелді. Енді дауыс беру деген сияқты жаңағы оны да бұрынғыдай жаңағыдай кім қай жерден қалай сол жерде емес, кәдімгі цифрлық жүйе арқылы, мемлекеттік жаңағы жүйе арқылы бір адам бір дауыс деген сияқты немен беріліп жатыр. Осы бастамаға қалай қарайсыз? Көзқарасыңызды білсем, пікіріңізді білсем. Өте сондай бір керемет бастамалар болып жатыр осы соңғы жылдары деп айтуға болады. Біздің президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев өте үлкен назар аударып жатыр кітап мәдениетіне. Осыған орай жақында ғана ұлттық кітап күні болған. Тарихымызда алғаш рет өте үлкен бүкіл елімізде сондай шаралар өткізіліп, мәдени шаралар өткізілді. Соның берері мол. Мен ойлаймын, осы барлығы өте жақсы әсер етеді. Осы орайда 100 кітап деген бағдарлама да өте керемет, оның мақсаты да өте сондай жоғары деңгейде деп айтуға болады. Енді 100 кітаптың ішіне әрине біздің отандық авторлардың енді барлығын қосуға бірден лайық, әрине айтуға болады. Бірақ мен сол оны көне кітаптардан дейсің, сол мен енді ойым сол Жүсіп баласының құтты білік еңбегін, Әл-Фарабидің еңбектерін соған енсе деген ұсыныстарым бар. Ал дегенмен де әрине қазір оқу мәдениеті деп айтамыз, қазір біздің қоғамда әсіресе осы жастар оқымайды. Ең жастар кінәлі емес оған, олар оқымайды. Кім кінәлі? Оның жақындары, туыстары, әке-шешесі, ағалары, апайлары сол мәдениетті көрсетпеген. Мысалы, адамдар отырады, біздің балалар оқымайды. Сіздер оқисыз ба кітапты? Сіздер қандай көрсетесіз? Үлгі бар ма сізде? Сіз оқысаңыз, әкеңіз оқыса, анаңыз оқыса, балаңыз да оқиды. Ал сіз өзіңіз оқымаған жағдайда ол баладан не сұрайсыз? Және де енді интернет дамыған заман. Мен де айтамын, сіздердің замандарыңызда интернет болған жоқ. Мүмкін басқаша болар еді сіздің заманыңызда интернет болған кезде. Оған да ренжуге болмайды, бәрі телефонда. Енді әр адам өзінің несіне қарай, тәрбиесіне қарай, біліміне қарай дамиды бұл өмірде. Сол себепті енді қазіргі аудио кітаптар, одан кейін электронды форматта әрқалай. Бірақ енді кітап мәдениетін, кітапты түпнұсқасын алып оқу, ол әрине ол бөлек әлем. Бірақ мен осыны ылғи айтам, әр жиналыста, әрбір кездесуде, құрметті ата-аналар, сіздер өзіңізге бастаңыздар. Сіздер оқысаңыздар, балаңыз да оқиды. Үйде, әр адамның үйінде кем дегенде бір 20-30 кітап болу керек. Кейбір адамдар жасайды, үлкен ремонт жасайды, әдемі үй алып, бірақ бір кітап жоқ. Мен кейде келемін, кітаптар қайда? Кітап бар, ана жерде бір-екі психология бар, бір-екі шетелдің азаматтардың кітаптары бар. Бұл біздің Абай қайда, Шәкәрім қайда, Сәкен Сейфуллин қайда? Олар жоқ. Енді оны талап етпеңдер балдардың. Сөйтіп мен енді қатты айтып қоямын кейде. Сол себепті, бірақ жастар қазір оқиды, жастар қазір жақсы, күннен күнге қызығушылық тудырып, олар кітапханаға толып жатыр. Қазір неше түрлі жәрмеңкелер болады, кітап жәрмеңкелері жылда болатын. Өте көп жастар келіп, таласып, кітап сатып алып, жарысып оқу өте керемет енді бұның барлығы. Рас айтасыз. Мемлекетте үлкен назар аударды. Өткен жылы кітап көрмесіне мен 3 күн қатарынан бардым. Енді өзім қызығушылығым кітаптар таныстырылды. Сол кезде байқағаным жастар өте көп. Жаңағы енді мектеп оқушыларын ұйымдастырып әкеліп жатқанша, бірақ оның сыртында өте тіпті жаңағы жан-жақтан келген азаматтардың көпшілігі және кітапты сатып алып жатыр. Жаңағы бағасына қарап, өздеріне барлық баспалар, бұл мемлекет тарапынан үлкен бір шаралар атқарылып жатыр ғой деп ойлаймын. Сосын саннан сапа шығады. Бәрі сол оқырмандарының ішінен мықты жүйелі оқиындар іріктеліп өздері шығады. Және өмірлік тәжірибесі болса. Енді мынау Абай телеарнасы болғаннан кейін, Жандос мырза, Абайға соқпай өтпейміз біз. Абай біздің қазақ ойының жетекшісі, қазақ ойының бір шыңына айналған тұлға, оның шығармашылығы, оның айтқан сөздері өзіңіз де білесіз. Абайды оқымаған қазақ аз, Абайды айналып өтетін, оқыған қазақтардың Абайды айналып өтетіні жоқ деп айтуға болады. Сол Абай айтады, мынау адамдық қасиетіне байланысты, үш нәрсе адамдық қасиеті: ыстық, қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек дейді. Осы үш қасиетті енді түсінеміз, ол не қасиеттер екен. Осы үш қасиет сіздің ойыңызша, жеке пікіріңіз, адамда туа бітеді ме, қанмен қона ма, әлде жүре қонады ма? Осы үш қасиет адамға қалай ойлайсыз? Бұл әрине үлкен философиялық сұрақ. Енді Абай атамыз енді
жазғанның бәрі бұл үлкен өмірлік философиясы деп айтуға болады, иә. Мен қазір кішкене айта кетейін. Бүгінгі заманда жастар батыстың психологтарын, коуч дейді, андай дейді, мындай дейді, сол кітаптарын оқиды, өліп талып жарысып. Ананы істеме, өтірік айтпа, өзіңе қара, ұқыпты бол, ерте тұр, еңбек істе. Бұның бәрі бізде бар, дәстүрімізде. Абай жазған, оның Шәкәрім жазған, оның барлығы бізде бар. Сіз біздің кітаптарды оқыңыздар бірінші. Бұлар енді көптеген батыстың жазушылары, оларда да көшіру бар, оларда да бір кітапты қосып сборник шығару бар. Оның бәрі не емес. Оқыңыздар, әрине, бұл да кем болмайды, артық болмайды. Бірақ та осы біздің Абайдан бастап бұл классиктердің бәрін оқу керек. Мұхтар Әуезов бар, Мүсірепов бар, Мұқанов бар, Дулат Сабековтың кітаптарын, классиканы оқу керек. Және де сол классиканы оқу нәтижесінде адамның миы жұмыс істеп, сол біраз ойға апарады. Және де мен айтайын дегенім, кітапты оқудан бөлек, сол кітапты театрмен байланыстыру керек оқуды. Тек қана оқып қана қоймай, мысалы Абайды оқыдыңыз ба, оны барып Абайды көру керек, мысалы үшін театрға. Сонда ғана сол толықтай адам түсіне алады, мысалы үшін. Көп, мысалы ескі сөздерді раса қазір білмейді. Бұл қандай, бұл не үшін жазылған деп. Көрген кезде бұл енді креативті индустрия деп айтуға болады. Ол соны толықтай бойына сіңеді. Ал енді қазір сіз айтқан Абайдың осындай өте ақылды сөздері, енді мен ойлаймын, бұл жүре келеді адамға барлығы. Енді мен ойлаймын, кішкентай нәресте сәби туған кезде сен журналист боласың, ақын боласың, сен шофер боласың деген ешқандай не жоқ. Олар шаблон қоятын. Ол бәрі сол тәрбиенің, мәдениетінің арқасында өскен ортаға байланысты деп ойлаймын, мысалы үшін. Сол енді кішкентайынан әке-шешесі оған кітап оқу, мәдениетті болу, сабақты дұрыс оқу, үлкендерді құрметтеу, сол ұғымдарды барлық енгізсе, сол балаларға, ол бала түсініп, соны қабылдаса, сонда бұл керемет адам болып шығады. Бұл врач болсын, полиция қызметкері болсын, ол ішкі мәдениеті болса ғана, ол сондай бір жақсы адами қасиетіне жете алады деп ойлаймын. Рахмет, Жандос Бекділдаұлы. Жаңа жақсы айтып өттіңіз, бізде өзімізде бар дүние емес, сырттағы дүниелерге, жаңа мотивациялық кітаптарға, сондай жаңадан шығып жатқан дүниелерге қатты құмармыз, жастарымыз әсіресе. Мен де бұл туралы ойланған, басында тіпті намыстанатынмын, өзіміздің балаларға да айтам, бар ғой, тұр ғой, Жүсіпбек тұр, Мағжан тұр, Абай тұр, Шәкәрім тұр, Әуезов тұр, Мұхтар, оқысаңдаршы деп, қаншама солардан да бар деп. Бірақ кейін түсіндім, өзі жастығында адам жылтыраққа құмар болады ғой, жаңа жұрт ел не айтып жатқан дүниеге елеңдеп жүреді, тез қағып алады. Сосын орыста бір жақсы сөз бар, біз жоқ жердің бәрі жақсы деп, жаңағы үйіңде жақсы деген сияқты, сондай бір жақсы сөз бар. Сол айналып, түбінде ойланып айналып өзіңе келесің. Сол өзіңе келген кезде өзіңнен артық жаңағы өзіңнің жаныңа, сенің қаныңды түсінетін, саған түсіндіре алатын өзіңдің дүние екенін соған сондықтан айналып келеді ғой деп ойлаймын. Істеріңізге сәттілік тілеймін. Қадірлі көрермен, бүгін біздің Сара сөздің студиясында қолжазбалар мен сирек кітаптар ұлттық орталығының директоры Жандос Болдықов мырза болды. Сара сөзді көріп, салмақты пікірлерге құлақ түре жүріңіздер, амандық болсын.